Оң қолымызда допты ұстаймыз. Оң қолымызда допты ұстаймыз. Осы допты сол қолымызға дөңгелетеміз, сосын досымызға дөңгелетеміз. Аха, тездетеміз. Саусақтармен жұмыс жасаймыз. Саусақтармен жұмыс жасаймыз. Оңнан солға, солдан оңға. Жарайсыңдар. Так, жақсы. Енді сол қолымызда ұстаймыз допты. Сол қолымызда ұстаймыз. Сол қолымызда ұстаймыз. Оң қолымызға дөңгелетеміз, досымызға дөңгелетеміз, көршімізге. Көрші отырған. Сол қолдан оңға, оңнан солға. Жақсы, басқа аламыз, ештеңе етпейді. Так, сол қолда ұстаймыз, басынан бастаймыз. Сол қолдан ұстаймыз, оң қолымызға дөңгелетеміз, досымызға дөңгелетеміз. Упс. Так, сол қолымызда ұстаймыз, оң қолымызға дөңгелетеміз, досымызға. Қатты кетіп қалдым. Так, 6 ойыншық таңдаймыз. Қандай ойыншықты алғыларың келеді? Сол 6 ойыншықты таңдаймыз. 6 ойыншықты таңдаймыз. 6 ойыншық таңдаймыз. Тездетеміз. Қандай ойыншық? Кез келген 6 ойыншық таңдаймыз. Таңдадыңдар ма? Жақсы. Енді қалғанын алып тастаймыз. Енді сол 6 ойыншықты кім кіммен дос болады қоямыз бір-бірімен. Кім кіммен дос болады? Я жұп-жұптарымен қойып шығамыз. Жұп-жұптарымен қойып шығамыз. Аха. Жұп-жұптарымен қоямыз. Жұп-жұптарымен қоямыз. Аха, жаттаймыз. Кім кіммен дос болды, соны жаттаймыз. Кім кіммен дос болды, жаттаймыз. Жаттадыңдар ма? Иә. Жақсы. Енді көздеріңді жұмасыңдар. Мен сендердің бір ойыншықтарыңды алып қоямын. Бір ойыншықтарыңды алып қоямын. Енді қарайсыңдар. Қай ойыншықтарың жоқ? Панда. Панда. Дұрыс тапты Нариман. Менің анау фиксикадағы. Фиксиктегі дұрыс. Аха. Жақсы. Енді көздеріңді жұмасыңдар, қолдарыңды маған созасыңдар, екі қолдарыңды маған созасыңдар, көздеріңді жақсылап жұмасыңдар, қолдарыңмен, саусақтарыңмен сипалайсыңдар, табасыңдар. Қандай ойыншық? Хомяк. Хомяк. Мынау горилла. Дұрыс. Жақсы. Көзіңді жұмасыңдар, көздеріңді жұмыңдар, саусақтарыңды созыңдар маған. Енді тағы бір ойыншық саламын алақандарыңа. Сипалаймыз, саусақтармен сипалаймыз. Анау. Табамыз. Три богатырь. Дұрыс. Три богатырь. Дұрыс, жақсы. Енді көздерін жұмасыңдар, тағы да саусақтарыңды созасыңдар. Және мен сендерге басқа ойыншық бердім. Сен өздеріңде жоқ ойыншықтардан басқасынан бердім. Ат. Нариман тапты. Іңкәр. А. Бұл қандай ойыншық? Бұл. Сипалаймыз, табамыз. Білмесең, білмеймін деп айт. Ит. Қара. Ит. Түлкі емес пе? Түлкі ғой. Жақсы.